Соңғы екі ай ішінде облыс аумағында 95 өрт оқиғасы тіркелді. 4 адам қаза болып, 8 жарақат алды. Тілсіз жаудың басым бөлігі жеке тұрғын үй секторына тиесілі. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 24%-ға өскен. Соның ішінде тұрғындар газ баллонының жарылуынан жиі зардап шегіп жатыр. Мәселен, 25 ақпан күні Хромтау ауданының Көктау ауылында 2 азамат табиғи газдан уланған, ал Темір ауданының Сарыкөл кентінде 2 адамның денесі табылды. Газ баллонын пайдалану кезінде аса абай болған жөн деп ескертеді мамандар. Жоғарыда айтылған қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында газ аспаптары мен баллондарды пайдалану кезінде төмендегідей өрт қауіпсіздік қағидаларын сақтауды еске саламыз. Ең біріншісі ол тұрмыстық газ аспаптарын, оның ішінде газ ас үй плиталарын, су жылыту қазандықтарын, газ колонкаларын, газбен жабдықтауға арналған газ баллондарын, баллондарды ғимараттан тыс, яғни ғимараттан ішінде сақтауға болмайды. Оны ғимараттан 5 метр ара қашықтықта арнайы шкафтың ішінде сақтау қажет. Облыста автокөліктің отқа орануы да жиі тіркеліп жатыр. Былтыр екі аймен салыстырғанда өртенген машиналардың саны екі есеге артты. Көбіне жеңіл көліктер қызыл жалынға оранған.